Сәлем баршаңызға. Кіші жасушалы эндокриндік ісіктерді, басқаша кіші жасушалы карциномалар деп атайды. Ол әсер етуі мүмкін аймақтар өкпе, содан кейін бауыр, ұйқы безі, бүйрек үсті бездері және өте сирек жағдайда ми. Барлық осы эндокриндік карциномалардың ең жиі кездесетіні өкпеден шығады. Әдетте, ол темекі шегумен байланысты. Темекі шегетін адамдар өкпенің кіші жасушалы карциномаларын дамытуға бейім, және олар әртүрлі түрде көрінеді. Мысалы, тыныс алудың қиындауы және жөтел кезінде қан шығару, біз оны гемоптиз деп атаймыз. Сол себепті олар өкпенің құлауына ұшырап, тыныс алудың қиындауына әкелуі мүмкін. Өкпенің осы кіші жасушалы ісіктері дененің әртүрлі бөліктеріне таралуы мүмкін. Ең жиі кездесетіні ми. Бастапқы өкпеден миға таралғанда ол метастаз деп аталады. Сондай-ақ ол сүйектерге метастаз немесе таралуы мүмкін. Ол бауырға да таралуы мүмкін. Ол лимфа түйіндеріне де таралуы мүмкін. Сондықтан бұл жағдайлардың барлығына емдеу әртүрлі болады. Егер ол тек өкпеде шектелсе, онда біз химиотерапия қолданамыз. Химиотерапиядан кейін біз радиацияны да қарастыра аламыз, тек өкпеге ғана емес, сонымен қатар профилактика ретінде. Профилактика дегеніміз оның миға таралмауы үшін. Кейінгі кезеңде мәселе туындамас үшін біз миға да сақтық ретінде радиация береміз. Ауру өкпеден алысқа таралғанда біз оны метастаз деп атаймыз, әсіресе миға, бауырға, омыртқаға немесе сүйектерге таралғанда, онда біз бүкіл жүйені емдеуіміз керек. Сондықтан біз химиотерапиямен қатар иммунотерапия деп аталатын нәрсені де қосамыз. Осы арнайы техникамен біз ауруды жақсы бақылауға қол жеткізе аламыз. Әрине, ол миға таралған кезде біз осы аймақтарға радиация аспектісінде талқылауымыз керек. Себебі ми өте сезімтал аймақ және сүйектерге қатысты симптомдар болса, біз химиотерапиямен қатар паллиативті көмек ретінде радиация беруіміз керек.